Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданында 7 ауылдық округ тұрғындары интернеттің игілігін көріп отыр. Елді мекендерде 26 мыңға жуық абонент бар. Аудан халқын 7 компания байланысымен қамтамасыз етеді. Тұрғындар онлайн көрсетілетін мемлекеттік қызметті өз үйінде, мектеп немесе әкімдік ғимаратына барып алады. Жоғары жылдамдықты интернеттің оқушыларға да пайдасы мол. Ақтаудан Талғат Исламұлы тақырыпты тарқатады. Фируза Абенова Атамекен ауылының тұрғыны, халыққа қызмет көрсету орталығы үйден қашық дейді. Қажет болған жағдайда мектепке келіп, өзіне өзі қызмет көрсету секторына жүгінеді. Өзіне қажет таңдаманы бастапқыда маман көмегімен алып жүріпті. Бүгінде Егов порталын өз бетінше қолданады. Справкалға келдім жалпы. Наркологияда жоқ деген, сосын жаңағы анестезиемізсіз справкалға келдім. Балдарыма садикте осы документ сұратты. Үйде деген интернет бар, бірақ деген флешка оқымай тұр. 3 секунд болған жоқ шығар, сразу справкамды алдым. Қазір үйіме барып, спокойно жаңа документтерімді тапсыра беремін, ешқандай қиындықсыз. Халыққа қызмет көрсету орталығы аудан орталығында осыдан Маңғыстау ауылында тұрғындарға ол жаққа барып келу қанша уақыты кетеді? Бір жалпы Атамекен ауылы бойынша бізде 4 сектор, осы қызмет көрсету секторы бар. Көбінесе атаулы әлеуметтік көмекке келеді және жердің нысаналы мақсатын өзгертуге келеді. Мұнайлы ауданы 2007 жылы құрылды. Қазір 160 мыңдай халық тұрады. Ақтауға жақын орналасқан ірі елді мекенді ғаламтормен жабдықтау 2010 жылы басталыпты. Әлемдік пандемия кезінде онлайн байланыс қызметіне сұраныс күрт артуымен интернет сапасы жақсарған. 100% интернет желісімен ауданымыз қамтылған. Бүгінгі таңда халықтың жалпы ризашылығы жақсы. Интернет желісі бізде мемлекеттен қаражат бөлінген жоқ. Қызмет көрсетуші мекемелер тарапынан толықтай арнайы желілерді жүргізіп, талшықты оптика желілерді жүргізіп, қазір сол бойынша қызмет көрсетіп жатыр. Жалпы аудан бойынша мәселе жоқ. 7 ауылдық округ әкімдіктерінің қызметкерлері әлеуметтік желіде белсенді. Тұрғындарға кез келген хабарландыру онлайн түрде жарияланады. Халықтан коммуналдық салаға, қоғамдық көліктер мен жолдардың күтіміне қатысты фото дәлелмен түскен шағым жауапты мекемелерге жолданады. Мәселе шешілген соң арызданған азаматқа жауап беріледі. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24.